Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Өтеген Оралбайұлын ордаға шақырамыз. Қош келдіңіз. Бүгінгі сіздердің алдарыңызда өнер көрсететін Құрманбек пен Риза анау миллиардтан астам қалың Қытай елінде өздерінің өнерімен, өздерінің талантымен соларды мойындатып, өргі жүзген, өрісін тапқан өнегелі өнерпаздар. Бірақ қазақтың жат жерінде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол деген қанатты қағидасын түбетіп ұстап, тәуелсіздік күндерінде біздің көгілдір туымызды желбіретіп ата жұртқа оралды. Міне сол күндерден бері қарай өзіміздің туған Қазақстанымыздың өнеріне, оның мәдениетіне екеуі елеулі еңбек сіңіріп келе жатыр. Қош келдіңіздер. Әнді бірге тыңдайық, бірге тамашалайық. Рахмет сіздерге. Жетісуға жасылдан көйлеп кигізген, сарыарқаны самал желге сүйгізген, Алатаудың төбесін көкке тигізген, қазақ еліне құт берекетін үйгізген, ұлыстың ұлық мейрамы әз Наурыз құтты болсын ағайын. Рухани жаңғыруға бет алған біздің ел тарихи
жаңа кезеңге аяқ басып отыр. Өркендет көшінде өнердің де болашаққа бағдары анық, бояуы қанық. Өйткені ұлы мұрат жолында мақсаты мүдесі тоғысқан майталмандарымыз өте көп. Солардың бірі, бірегейі бүгінгі кештің иелері. Өмірде де, өнерде де бір арнада қол ұстасып келе жатқан қос талант, Қытай Халық Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері, Құрманбек Әлімғазы мен Риза Қайырбайқызының шығармашылығына бүгін тура 30 жыл ағай. Ендеше мерекелік кешке қош келдіңіздер. Сахнада Құрманбек Әлімғазы, Риза Қайырбайқызы. Thank you.
Yeah.
Қалтайқызына қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыз. Рахмет, рахмет. Құрманбек аға, риза бай. Қалғат деген менің досым, құрдасым өзімін. Қалау, Алматыдан келіп отырмын деген. Бәрекелді. Құрманбек аға, риза бай. 30 жыл бойы сахнада еңбек етіп, терде өп келе жатсыздар. Енді сіздерге қарап еліктеп келе жатқан жастар да жоқ емес. Әрине, әрине. Тура сіздер секілді қазіргі қазақ сахнасында қол ұстасып, көпшіліктің жүрегінен орын алып, өздерінің өнерін ортаға салып жүрген жас жұптар сіздердің арттарыңыздан есіп, сіздердің көрсеткен жолдарыңызбен көрсеткен жөндеріңізбен келе жатыр. Ол сіздердің ерен еңбектеріңіздің арқасы деп білеміз, аға буынның арқасы деп білеміз. Рахмет, рахмет. Және де бір сұрағымыз бар шәкірт жайында. Енді сіздерде шәкірт жоқ дегенге сенбеймін. Міндетті түрде сіздерде шәкірт бар шығар. Бүгінгі кешімізге осы ағамызбен апайымыздың кешіне Алматыдан арнайы жастап осы бастай боп арқадағы ағайынға әнген шашып кел шашып келіп отырған Рауан Құсман атты ағайымыз бен апамыздың шәкіртін ортаға шақырамыз ағайын. Қошеметтеріңіз болсын. Рауан Құсман қаза. Қайда келдің? Қошеметтеріңіз. Асқар тау шалқар күл, бақытты бар елі.
Мұхамбек ағамыздың төл шәкірті Ернар Әдуар. Қош келдіңіз. Thank you.
Ассаламу алейкум, атағай. Олы соң болсын, наурыз құтты болсын, ағаларымыздың, жеңгеміздің кеші көңілді болсын. Рахмет сіздерге.